емес елін, өзінің кіндік кескен туған жерін, анасты мен дарыған туған тілін сүймейтін адам жоқ. Менің туған елім Қазақстан, даласы, таулары биік өр, халқы мейірімді ғажайып өлке. Биылда еліміздің тәуелсіздік алғанына 28 жыл толды. Осыны ойласам, кеудемді үлкен қуаныш сезімі кернейді. Өз елінде бақытты, тыныш өмір сүргенге не жетсін. Алайда қоғамда болып жатырған түрлі жағдайлар біз секілді егеменді еліміздің бәсекеге қабілетті деп білімді, жалынды да саналы ұрпақтардың алаңдататыны ақиқат. Түрлі әлеуметтік желілерде орын алып жатқан мәселелер мен келеңсіз туындаған пікірлер еліміздің дамуына қайшылық тудыруда. Басыңыз айтқандай, біз аспанда салбырап түскен жоқпыз. 1991 жылы тәуелсіздік алсақ та, біздің үлкен тарихымыз бар. Біз соны жалғастырар бақытты ұрпақпыз. Күні кеше мемлекетіміздің аса маңызды тарихи сәттерінде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев халқына үндеуін жолдап, өз өкілеттілігін тоқтатты. Біз әрине қимаймыз. Өйткені ес білгелі танитын тұңғыш президентіміз. Көңілде қимастық, жүректе толқу болса да, елбасының салған сара жолын жалғастыру ұшы ұрпақ болып қала береміз. Қазақ елін үлкен әлемдік деңгейде жетістіктерге жеткізген үшін елбасыға алғысымызды білдіреміз. Қоғамдағы екінші мәселе Астана туралы айта келсек, қазіргі таңда Сарыарқа төсіндегі шағын шаһар Астанамыз әлем мойындаған мегаполиске айналды. Жаңа елбасы Қасым Жомарт Тоқаевтың шешімімен Нұрсұлтан қаласы болып өзгерді.